Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз жер ғаламшары, проекция, меридиандар, ендіктер, бойлықтар, жалпы параллель сызықтары, координата, радиус сияқты маңызды тақырыптарға тоқталатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін көрсеңіздер, маңызды географиялық ақпараттар алатын боласыздар. Жалпы бізде жер ғаламшары. Жер ғаламшары бізде 4-5 миллиард жыл бұрын пайда болған. Әртүрлі пайда болуына байланысты көптеген гипотезалар ұсынады. Енді жер ғаламшары бізде көз алдымызға домалақ ретінде көрінеді, бірақ бұған дейін ғалымдарымыз өте көп зерттеу жүргізу барысында әртүрлі көлеміне қарай әртүрлі қарастырған. Бір ғалымдарымыз сфероид тәрізді, геоид тәрізді, ал қазір жер ғаламшарын бізде шар тәрізді ретінде қарастырамыз. Оған дейін сфероид, геоид тәрізді ретінде қарастырған екен. Енді екінші ақпарат, жер ғаламшары бізде 66-да 5 градус көлбеу орналасқан. Толық домалақ немесе дөңгелек емес, шар тәрізді өрненгенді білеміз ғой. Кішкене дөңестеу болады. 66-да 5 градус көлбеу орналасқан. Енді осы бізде әлемде осы жер ғаламшарында тіршілігі бар ғаламшар. Бізде 230 мемлекет бар, 230 мемлекет. Оның 192-сі тәуелсіз мемлекеттер деп айтылады. 192-сі бізде тәуелсіз мемлекеттер. Тәуелсіз. Енді бізде проекция деген нәрсе бар. Проекция дегеніміз осы мемлекеттерді толық қағаз бетіне түсіру бізде проекция деп аталады. Жалпы мына жерде картографтар деген дүние бар. Картографтар дегеніміз картамен жұмыс жасайтын мамандарды бізде картографтар деп атайды. Енді толық осы шарды, осы жер ғаламшарын жер бетіне немесе қағаз бетіне түсіру үшін әртүрлі проекцияларды қолданады. Оны бізде картографиялық проекция деп атайды. Бізде ең бірінші азимуттық, ең бізде солтүстік бөлігінің ең жоғары жағынан түсіретін түрін бізде азимуттық проекция деп атаймыз. Екінші толық конус арқылы жасайды проекцияны. Жер бетін түсіру үшін қажет болады. Бізде қағаз бетін түсіру үшін ол бізде конустық проекция деп аталады. Үшінші цилиндрлік, айнала жасалынатын проекция, ол бізде цилиндр. Яғни осы олай бізде карта, план, барлық осы проекциялар арқылы пайда болады екен. Бұл бізде көз алдымызда тұрған жаңа карталар. Карта осы да проекция арқылы пайда болған. Белгілі бір проекциялар арқылы, немесе спутниктегі суреттер арқылы осы карталар құрастырылады екен. Енді бұл жерде жергілікті жердің планы, ол бізде ірі масштабта. Планда біз көшелерді, үйлерді, немесе белгілі бір орман жүйесін толық көре аламыз. Ал географиялық карта ол масштабы өте ұсақ болады. Соған байланысты бізде тек қана оның ішінде үйлерді немесе көшелерін көре алмаймыз. Масштабы өте ұсақ болғандықтан тек қана белгілі бір мемлекеттердің шекарасын көре аламыз. Сонымен қоса аэрофотосурет, бұл әуеден түсірілген суреттер. Яғни бұл тікұшақтар арқылы жүргізілетін процесс болып табылады. Соңғысы ғарыштық суреттер. Ғарыштық суреттер дегеніміз белгілі бір спутниктер арқылы түсірілетін суреттерді бізде ғарыштық суреттер деп атайды екенбіз. Яғни осы 4 жүйе арқылы, 4 процесс арқылы бізде карталар пайда болады. Енді бізде маңызды география үшін, немесе глобус үшін, карта үшін өте маңызды шартты белгілер бар. Соларды үйренейік. Бірінші бізде солтүстік ендік және оңтүстік ендікке бөлінеді. Оңтүстік ендік. Енді осы солтүстік ендік пен оңтүстік ендікті байланыстыратын сызықтар бар. Осы сызықтар бізде аталады меридиандар.
Меридиандар дегеніміз солтүстік ендік пен оңтүстік ендікті байланыстыратын сызықтарды біз меридиандар деп атайды екенбіз. Енді бізде әлемде ең ұзын параллель бар. Мынау сызық. Ең ұзын, әлемдегі ең ұзын параллель сызық. Ол бізде не деп аталады? Экватор деп аталады. Экватор. Экватор бұл ең ұзын параллель ретінде қарастырылады. 0 градуста бізде сызылады. Ғалымдарымыз бұның бізде көлемін уже белгілеп қойған. Бұның көлемі бізде 40 мың. Так, мына ыңғайсыз болып тұр жазуға. Экватор бізде 40 мың, 40 мың километрді құрайды. Енді одан кейінгі сызықтар бізде параллельдер деп аталады. Параллель сызықтар экватордан. Параллель сызықтар экватордан ендіктерге қарай қысқара береді. Қарасаңыздар, қысқара береді. Олар параллель сызықтар, яғни батыс пен шығысты байланыстыратын сызықтар бізде параллель сызықтары деп аталады. Ал бірақ ең ұзын параллель сызығы экватор деп аталады. 40 мың километрді құрайды екен. Енді градус торы деген бізде тағы бір теория бар. Градус торы дегеніміз осы меридиандар мен осы параллельдердің қиылысу арқылы тор жасау жүйесін бізде не деп атайды екенбіз? Бұны біз градус торы деп атаймыз. Градус торы меридиандар және параллельдердің. Сол арқылы бізде пайда болады градус торы. Енді бойлық келеді. Бойлық дегеніміз не деп? Енді соған жауап берейік. Бойлыққа жауап бермес бұрын мына жерде кішкене өшіреміз. Қазір бойлықты түсіндірем. Енді бойлықты біз білуіміз үшін мына жерде бізде 0 градус. 0 градуста мына жерде 0 градус міне. Осы жерден бір сызық өткен. Бұл мына жерден тура 0 градусты қарасаңыздар 0 болып тұр, 0 градус. Бұл сызық Гринвич жаңағы сызығы 0 градустан басталады. Осы жерде бізде Гринвич сызығы, яғни 0 градустан өтеді. Тура мына жерде бізде Ұлыбритания, яғни мемлекеті бар. Осы Ұлыбританиядан өтетін сызық. Яғни бұл жерде Ұлыбританияда бізде Гринвич деген обсерватория бар. Тура содан бізде бөлінеді. Тура 0 градус пен 0 градусты мына жақта да тура 0 градус бар. Сол 0 градусты байланыстыратын сызық бізде меридиан сызығы. Тура енді осыдан бізге осы Гринвич обсерваториясынан шығыс қарай шығыс бойлық деп аталады. Батысқа қарай батыс бойлық деп аталады екен. Батыс бойлық. Енді бойлықты біліп алайық. Осы Гринвич меридианынан шығыс қарай шығыс бойлық, батыс қарай батыс бойлық. Меридиандар солтүстік ендік, оңтүстік ендік параллель сызықтар мыналар бізде. Параллель сызықтар және градус торы дегеніміз сол аралығындағы меридиандар мен параллельдердің қиылысқан арқылы пайда болған бізде торларды градус торы деп атайды. Енді координата дегеніміз осы глобустың немесе картаның кез келген нүктесіндегі орны бізде географиялық координата деп атайды екенбіз. Кез келген нүктесі координата деп атайды екенбіз. Сонда меридиандар дегеніміз солтүстік ендік пен оңтүстік ендікті байланыстыратын сызықтар. Экватор бұл ең ұзын параллель 40 мың километрді құрайды. Одан кейін бізде параллельдер осы ұзын сызықтар батыс пен шығысты байланыстыратын. Одан кейін бізде 0 градус солтүстік ендік пен 0 градус оңтүстік ендікті байланыстыратын бізде меридиан сызығы өтеді. Мына жерде Ұлыбританияда Гринвич деген обсерваториядан өтеді. Екіге бөліп жүреді бойлықтарды. Шығыс бойлық және батыс бойлық. Градус торы. Енді оны біліп алдық. Енді радиус. Осы жердің радиусты түсіндіріп жіберейік. Ол үшін меридиандарды бөле салайық.
меридианды түсініп алдық. Енді радиус деген түсінік бар. Радиус. Мысалы, шеңберді өткенбіз мектеп бағдарламасында. Осы шеңбердің толық сызық болса, ол бізде диаметр деп аталады. Диаметр. Ал осының жартысы толық бізде сызықтың жартысы, тек қана мынау жартысы болса егер, мына жерге дейінгі, ол бізде радиус деп аталады екен, тек жартысы осы аралықта. Сонда 100%-ның 50%, мына жерде бізде екі радиус бар. Біреуі полярлық радиус, біреуі экваторлық радиус. Мынау бізде енді солтүстікте болғандықтан, солтүстік ендіктен басталғандықтан, бұл бізде полярлы радиус деп аталады. Полярлық радиус. Полярлық радиус осы бізде жартысын құрайды, 50%. Полярлық радиус бізде бұл полярлық радиус 6357-ні құрайды. 6357 ол бізде полярлық радиус екен. Полярлық радиус. Енді екінші радиус бар. Ол бізде экваторлық радиус, мынау аралық. Экваторлық радиус тура 50%. Жаңағы 100% ол диаметр болса, бүкіл айналған сызық, ал тура оның жартысы бізде радиус деп атайды. Яғни шеңбердің жартысы. Ол бізде мына жерде экваторлық радиус. Экваторлық радиус құрайды бізде 6378-ді. 6378 құрайды. Байқасаңыздар, бізде экваторлық радиус ұзынырақ екен, полярлық радиусқа қарағанда. Ұзынырақ екен байқауға болады. Аралары бізде 21 километр. Сұраққа келуі мүмкін, мысалы ОБТ-дан егер ОБТ тапсыратын болсаңыздар, экваторлық радиустан полярлық радиус қанша километрге ұзын десе, 21 километрге ұзын, экваторлық радиус ұзын. Ал егер қысқа болса, онда 21 километрге қысқа ретінде қарастырамыз. Ал енді тағы бір сұрақ болады. Жердің жалпы радиусы болса, ол кезде бұл екеуі қарастырмаймыз. Жалпы болса, ол кезде кішкене өзгереді. Жалпы бізде 6371. 6371-ді құрайды екен. 6371 ол бізде жердің жалпы радиусы. 6371. 6371-ді құрайды екен. Сонда бізде полярлық радиус 6357, экваторлық 6378, ал жалпы радиусы 6371-ді құрайды екен. Енді бізде нөлдің бастапқы меридианы бізде жаңағы айтып өттім. Гринвичте обсерватория бар, Лондонда немесе Ұлыбритания мемлекетінде, Лондон деген қаласында. Сол жерден бастап өтетін 0 градус пен 0 градусты байланыстыратын сызық ол меридиан. Ал сол 0 градус өтетін бастапқы меридиан ол Гринвич ол Лондон қаласында орналасқан. Сол Гринвич меридианы батысқа қарай батыс бөлік, шығысқа қарай шығыс бөлік деп аталады. Жалпы бұл 0 градустан 180 градусқа дейін есептеледі екен. Енді географиялық параллельдер жаңағы жер шары бетінің экваторға параллель жазықпен қиылған сызықты жаңағы ол бізде параллельдер деп атайды екенбіз. Ең үлкен бізде параллель ол экватор сызығы болып табылады. Мына жерде 40.000 километрді құрайды екен, 0 градуста. Енді экватор жер шарын солтүстік ендікке, немесе солтүстік жартышарға және оңтүстік жартышарға бөледі. Сонымен қоса бізде 1 градус доғаның ұзындығы 111 километрді құрайды екен. Оны қайдан білдік? 1 градусының оны 40.000-ді бөлдік 360-ға, сол кезде 111 километр шықты. Енді экватордан полюстерге қарай бізде 0 мен 90 градус аралығында есептелінеді екен. Енді масштабтың түрлері. Масштабтың 3 түрі бар бізде. Сандық, атаулы и сызық. Сандық дегеніміз бұл тек қана сан беріледі. Әрқашан ол 100.000 болуы мүмкін, 1 миллион болуы мүмкін, 100 миллион болуы мүмкін. Тек қана сан берілсе, ол сандық масштаб деп аталады. Екінші сантиметр,
километр, дециметр, метрді көрсек, ол жанында аталып тұрса, метр, сантиметр, дециметр деп, ол бізде атаулы масштаб болады. Үшінші, егер осындай сызық түрін көрсек, жұмыста, ол бізде бірден автомат сызықтық масштаб болып кетеді екен. Енді масштабтың түріне байланысты үшке бөлінеді: ірі, орта, ұсақ. Ірі бұл 10 мың мен 100 мың аралығын құрайды. Орта 200 бен 1 миллион аралығын құрайды. Ұсақ 1 миллионнан ұсақтары, 1 миллион арай 0 көп, 90 миллион, 100 миллион, 300 миллион. Ол бізде ұсақ масштаб болады. Ұсақ масштабта тек қана мемлекеттердің шекарасы көрінеді, ал іші толық көрінбейді. Ал ірі масштабта, мысалы пландарда, топографиялық карталарда таулар, немесе өзен жүйелері, ормандар, жолдар, жаңа темір жолдар толық көрінеді екен. Сонда масштаб дегеніміз бір объектіні 1000 есе бізде кішірейту ірі көріне ме, әлде 1 миллион есе кішірейткен ірі көріне ме? Әрине 1000 есе, тек қана бір объектіні 1000 есе ғана кішірейтеді. Біз ол жерден тауларды, тағы басқа дүниелерді көре аламыз. Ал ұсақ 1 миллион есе прям кішірейтсе, ол кезде ондай тауларды да ештеңені көре алмаймыз. Сонда ірі дегеніміз бізде неғұрлым объектісі көрінетін бізде карталарды ірі масштабты карталар дейміз. Ал қатты прям кішірейтілген жүйесі, яғни ешқандай бізде тау тас ештеңе көрмей, тек қана шекарасы көрініп, прям ұсақ болса, ол бізде уже ұсақ масштабқа кіреді деген сөз. Сау болыңыздар. Егер видео ұнаса, лайк басып, ақпараттармен бөліссеңіздер болады. Сау болыңыздар.